Оңтүстік Қазақстан облысында биыл 393 мың гектардан астам жерге аса қауіпті шегірткеге қарсы дәрі шашылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,5 есе артық. Өйткені былтыр шаруаларды шашетектен шыңға батырған зиянкестер ұрық шашып үлгерген. Мамандар Марокко шегірткесінің негізгі мекені сол кезде белгілеп шыққан. Арнай картасы жасалып, сол арқылы шегірткелі аумақ әуеден де дәріленді. Мамандар өңірде қарақұм жәндіктердің 613 ошағын анықтаған. Аса қауіпті шегіртке 9 ауданның 51 ауылдық округінде кездеседі. Зиянкестер тіпті таулы аудандарға да жеткен. Жәндіктердің негізгі бөлігі Сарағаш, Шардара, Бәйдібек, Ордабасы және Арыс қаласының аумағында орналасқан. Зиянкестер биыл көктемнің созылуынан жылдағыдан бір ай кешікті дегенмен бірқатар қанаттанып үлгерген. Ал Марокко шегірткесінен кейін Азия мен италиялық прус шегірткесін дәрілеу басталады. Таулы мынау Қазығұрт, Сайрам, Төлеби аудандарында осы аса қауіпті Марокко шегірткесіне қарсы өңдеу жұмыстары басталды. Оның көлемі 2000 гектардың ғана төңірегінде, сондықтан ол аудандарда алдағы 3 күннің ішінде бітеді деген жоспарымыз бар. Жалпы өңдеу жұмыстарына облыста 90 дана жер үсті техникалары тартылды. Сонымен қатар Ан-2 ұшағы 7 дана Ан-2 ұшағы, сонымен қатар қосымша 4 дана аса жеңіл ұшақтар дейді, дельтапландар қатысты.